екі жылдан бастап министрліктің бастамасымен каникул кезінде республикалық музейлерге музей қорықтар мен театрларға оқушыларды тегін кіргізу тәжірибесі жұмыс істейді осы жобаның оң тәжірибесін ескере отырып оны енгізуді жергілікті деңгейде де жалғастыруды ұсынылды бүгінгі таңда балалар мен жастарды әлеуметтік өмірге белсенді тарту үшін барлық өңірлерде кітапханалар базасына коворкинг орталықтар жұмыс істейді мұнда балалар мен жасөспірімдер оқу бағдарламалары аясына шығармашылық және креативті жобаларды іске асыра алады Ө әкімдіктердің ақпараттарына сәйкес бүгінгі күні өңірлерде 208 жүз орталық жұмыс істейді бұдан басқа балаларды жан жақты дамыту және кеңінен қамту үшін министрлік қалалар мен облыс орталықтарында әсіресе шалға елді мекендерде барлық ауылдық округтерге жылжымалы кітапханаларды ұйымдастыруды ұсынды